Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін қазақстан тарих пәнінен өтетін сабақтың тақырыбы Ақ Орда. Оқушылар жалпы бізге осы тақырып 2 сағатқа берілген кезесі сабақты онлайн мектеп арқылы орындайтын боласыздар. Дәптерімізді ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып аламыз. Зерттеу сұрағы қазақ мемлекетінің қалыптасуында Ақ Орданың рөлі қандай болды? Сабақтың мақсаты Ақ Орда мемлекетінің саяси тарихи қоғамдық құрылысы, шаруашылығы, Ақ Орданы басқарған хандар, Қазақ хандығының қалыптасуындағы Ақ Орданың рөлі. Өткен сабақтан сіздер не білесіздер? Моңғол империясының құрамына кіргеннен кейінгі Қазақ жеріндегі орын алған басқару жүйесіндегі өзгешеліктері. Моңғол ұлыстарының құрылуы нәтижесінде саяси картада орын алған өзгерістер. Оқушылар ең алдымен білім сайтын пайдаланып, Ақ Орда мемлекетіне байланысты бейне материал көретін боласыздар. Бойынша Жошы ұлысы 13-ші ғасырдың ортасында үш елікке бөлінеді. Ұлытауда Орда Ежен тұқымы елік жасаса, Бату тұқымы Еділ бойында жаңа мемлекеттің негізін салды. Рашид ад-Диннің дерегі бойынша Шығыс Дешті Қыпшақты, яғни Жошы ұлысының шығыс бөлігін оның үлкен ұлы Орда Ежен басқарды. Алтын Орданың әлсіреуіне байланысты 14-ші ғасырдың екінші жартысында Ақ Орда өзінің шарықтау кезеңіне жетті. Орда Ежен ұрпақтары Ұлытауда билік құрды және қазіргі Қазақстанның барлық аумағына тарады. Сығанақ Ақ Орданың астанасы болып, хандар сол қалада қыстап, жазда арқа жерін жайлады. Мемлекет құрамында түркі тілдес тайпалар мен жорық барысында келген монғолдар да болды. Бірақ монғол тайпалары 14-ші ғасырға қарай толық түркіленді. Ақ Орданың тарихын саяси үш кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезең – Шығыс Дешті Қыпшақтың даласынан Алтын Орданың әскерлерін қуу жолындағы күреспен сипатталады. 14-ші ғасырдың ортасында Ерзен мен Мүбәрәк Қожа хандар Алтын Ордаға тәуелділікті түпкілікті жойды. Екінші кезең – Ақ Орданың күшейген кезеңі. 14-ші ғасырда билік құрған Ұрыс хан тұсында Ақ Орда нығайып, Алтын Орданы біріктіруші ұлыс ретінде танылды. Сығанақ қаласында Ұрыс хан өзінің теңгесін шығарды. Үшінші кезең – Ақ Орданың Мәуреннахр билеушісі Әмір Темір басқыншылығына қарсы күрес кезеңі. Осы күресте бар ауыртпашылық Ұрыс ханға түседі. Ұрыс хан 1375 жылы Еділ бойына жорық жасап, Сарай Беркені Қажы Тарханды алып, Кама бұлғарларын жеңеді. Ұрыс хан 1376 жылы Соғыс даласында қаза табады. 14-ші ғасырдың соңы мен 15-ші ғасырдың басында Әмір Темірдің жорықтары мен ішкі талас тартыстың нәтижесінде Ақ Орда әлсірейді. Ұрыс ханның немересі Барақ хан билік құрған 1423-1428 жылдары Ақ Орда нығая түседі. 1428 жылы Барақ қайтыс болып, Ақ Орда билігі Шайбани ұрпағы Әбілқайырдың қолына өтеді. Ақ Орда қазақ жерінде моңғол шапқыншылығынан кейін құрылған алғашқы мемлекет болды. Ал енді қысқаша конспектті оқыңыздар. Оқушылар, егер қысқаша конспектті оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма. Моңғол шапқыншылығынан кейін Қазақ жерінде құрылған Ақ Орда мемлекетін басқарған хандар тізімін белгілеңіздер және қорытынды жасау керексіздер. Оқушылар, осы жерде нақты дұрыс жауап бар. Бірінші тапсырмамызды орындап болсақ, екінші тапсырмамызды орындайық. Екінші тапсырма – тарихи кезеңдерді оқиғалармен сәйкестендіріңіздер.
Окушылар, егер сіздер тапсырмаларды орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.